Assalamu alaikum, qadırlı körermen. Eferde Yemen Jarkın bağdarlaması. Studiyamızdın bugünkü konağı Kazakstan Respublikası'nın madeniyet qayratkeri begili aqın Nurtas Isabayev Mirza. Nurtas aga, studiyamızğa hoş geldiniz. Aga, endi mınau, siz qay kezde de özüñizdiñ aq jarkın sergek qalpıñızdan taymaysız. Tipti sizde mına şirek qasırdan astam uaqıt arbağa tañılğan adam oqsatu qiyın. Осындай күш қуатты, осындай ерік жігерді сіз қайдан аласыз? Негізі мен өзім бала кезден өлең жаза бастағаннан өмірдің бір сұлулығын, туған жердің ге деген махаббат сол жаңағы құштарлық сондай өзім бойымда бар еді де. Кейін осы Москвада әдебиет институтын оқығаннан кейін өзім сондай бір бақыт сезініп көңілді болып жүрдім де. Өмір деген бір қолпырып керемет енді Москвада әсем қала ғой. Оның үстіне біз анау Останкинаның жанында тұрдық. Енді керемет жер, табиғаты жер, анау орман керемет. Солған табиғат қатты әсер етеді. Сонда өзімді сондай бақытты сезініп, сонда өмірдің бір сұлулығына ғашық болатын. Кейін осында бір жағдайға тап болып, анау осындай емханада 8 ай жатып қалған кезде мен сонда енді қараңғы палатада жатасың ғой, бір қозғалмай сыртқа шықпай сонда бір 4 айдай жаттым. Енді көре алмай. Сол жаңа өзімнің жаңағы жақсы көретін табиғатымды көре алмай, достарымды көре алмай, сондай күннің жарығына бір зар болып сонда бір өмірдің бір қадірін сезіндім де. Содан кейін осы өмірге қайтадан жаңа табиғатқа тазалауға шығып бір өмірді қайта көргенде бір керемет сағыныш пайда болды жүрегімде, құштарлық өмірге дегенде. Сол сезім мені әлі алып келатыр. Өмірді соншалықты қымбат екенін өзім сезінемін де. Сол өмірдің қадірін сезінгендей болдым. Бізге мынау жарық дүниеге келуіміздің өзі Алла Тағаланың бізге берген үлкен бір сыйы деп солай деп ойлаймын. Түсінуге болады. Енді мына әдебиетке жақын жүрген ағайын сізді жақсы білгенімен көпшілік көрермен ақын Нұртас Исабаевтың өмірінен, оның күрделі тағдырынан бейхабар. Бүгінгі бағдарламамызда алыста қалған сол бір күндерге тағы бір мойын бұрсаңыз. Жаңаорған ауданында, Қызылорда облысында туылғанмын. Сол туған жерім сол жер. Әке шешем енді ол кісілер оқыған кісілер, жоғары білімді. Әкем Совет партия қызметінде болды, көп жыл басшылықта жұмыс істеді. Анам биология пәнінің мұғалімі болатын, бірақ негізі көбінесе осы көп балалы ана болғандықтан ол көбінесе жұмыс істемей үйде отырды. Біздің бала тәрбиесімен айналысты. Бала кезімнен әдебиетке құмар едім. Өйткені әке шешеммен көп оқитын кітапты, осы романдарды, бүкіл шетелдің әдебиетін, өзіміздің мынау дастандарды. Көзі ашық, көкірегі ояу кісілер, иә. Солардың тәрбиесі болды ғой, деймін, соларға қызық, мен де оқитынмын. Сол бала кезімнен әкем енді мынау көзі ашық болғанда мынау ақын жанды болатын, анам да солай жаңағы Абайдың өлеңдерін жатқа білетін, мынау жыраулардың сосын мынау әсіресе билер, ақылды біздің дала даналары бар ғой енді, билеріміз әсіресе сол кісілердің сөздерін, қанатты сөздерін айтып отыратын. Соның бәрі енді құлағыма құйылған, сондықтан өзіммен өлең жазып кеттім. Москвада оқып жүргенге алғаш кезде қиын болды, бірақ әйтеуір жаңа өзімнің жаңағы соған деген енді армандаған үнісім болғаннан кейін барлық уақытымның бәрін соған оқуға жіберіп жүрдім. Сөйтіп жүргенде жаңағы кітаптарым, алғашқы кітабымды тапсырып қойдым баспаға, бастау деген неге, серияға. Осы Дулат Исабек деген ағамыз бір Москваға барғанда айтқан, осындай Нұртас өлеңдерін маған бер, бастау деген кітап шығарайын деп жатырмыз деп. Сол кісіге әкеп бердім Алматыға келіп. Содан бастау деген кітабын шығайын деп жатқан, сол енді жалынға өлеңдерім шығып, соның жұрттың бәрі мені жаңағы біліп, хаттар жазып сондай болып жатты. Соны енді өзім көңілім тасып, сөйтіп бір бақытты сезініп жүргем. Соны 4-ші курсты бітірген кезде бізді Москвада олимпиада болады деді сол жылы.
Москвада олимпиада болот деп бизди ерте жиберди. Мени өндүрүштүк практика дейди ғой. Иә, тәжрибе. Өндүрүштүк практика, тәжрибе. Сонун мен жалын баспасына жиберди. Қасымда бір жігіт оқитын менімен бірге. Қазақ жігіті Омар Кеубаев деген Москвада тұрады қазір. Сол екеумізді жіберген болатын. Солар өздері билет алып берген. Сосын мен сол билетпен Алматыға ұшып кеттім. А досым ол жаңа билетін өз ауыстырып қалып қойды. Мен мерекелерді қалып қойдым. Өйткені мен Алматыға келіп, жаңа Алматыдан ауылға бармақшы болған. Өйткені ауылдан әкешім кел, сағындық сені мен деп машина алып қойдым осындай. Сен кейін сен инструкторға сен айдайсың осы машинаны деп соны көр дегесін. Сон кейін жаңағы Алматыға келіп, Алматыдан сосын пойызбен самолетпен келдім де, сөйтіп Алматыдан пойызбен жаңа бір інім екеуміз ауылға бардық. Сол кешке бардым, түнде бардым, ертеңіне осындай авария болды. Жаңа машинаны әкем су жаңа машина өз айдай алмайды, өйткені Отан соғысы мүгедегі бір қолы саусақтары жарақаттанған. Сондықтан ол көрші жігітке айдатып жүр екен бір кісіге. Ол сол күні болмай қалды да, мереке күні 1 май күні болатын. Сол күні бір жиен туысымыздың баласы, жиеніміз сол жігіт кездесіп қалды да, соған сен айдайсың деді. Ол жаңағы айдай аламын, правам бар деген. Сосын жақсы айдаймын дегенсін, соған мініп біз көрші ауданға бір кісінің құдамыз ауырып жатыр екен, соның көңілін сұрауға баратқанбыз. Жолда авария болдық сол. Мен қатты жарақаттандым. Өйткені басқалар енді аман ғой. Аман, өйткені ремен тағып отырған әкем отырды ішінде, ағам ол жаңа шетте отырып ана тұтқасын ұстап жатып қалған, болып қалған. Ал мен ештеңеде ұстай алмай қалдым да, мені сол жаңа алып жіберді. Екі омыртқам сынып кетті, соны мен қысып қалған ғой енді екі ненің арасында. Содан екі аяғымнан бірден жан кетіп қалды. Ешқандай бірінен төменнен ешқандай қозғалмай қалды. Нұртас аға, енді мынау сол 80-ші жылғы сол көлік апаты сіздің бір әдемі армандарыңыздың күл паршасын шығарды. Иә. Сондай бір қиын кезде жаныңызда кімдер болды? Кімнің көмегі сіздің мынау ертеңге деген сеніміңізді оятты мысалы? Мен енді әкем енді сол неде болды, өзі машинаның ішінде болды ғой, енді ол кісі де есеңгіреп жүрді ол жерде. Сол енді сол қасымда әкем болды. Сосын одан кейін кезектесіп бауырларымды келіп көмектесіп жүрді. Сосын Москвада енді бір оқып жүрген мен өзім руководителім Евгений Долматовский деген кісі болды. Сол нелер врачтарға звондап, осында телеграмма салып, осы менің студентім дұрыстап қараңдар деп солай неге де Қызылордаға да звондап, осы кейіннен Қарағандыға звондады. Соны Қарағандыға барып жатқанымда сол менің жаңағы жас кезіміз ғой енді, достасып жүрген сол кезде құрбым бар еді. Сол бірақ ол басқа республикадан бірінші курсқа түскен болатын сол кезде. Тукпа деген республикадан. Лена деген, Елена деген. Енді олар түрлері ұқсас бізге түркі. Мен оларды танысқаннан қазақ екендік балам. Сол ұшып келді Қарағандыға. Мен енді осындай жағдайға түскенімді көріп, естіп. Сонымен сол жаңағы 6 ай менің қасымда болды ғой сол неде, қасымда, больницада. Содан кейін ауылға келдік. Ол жаңағы оқуына барған жоқ, барғанда сырттан ауысты. Сырттан ауысып келді де, қасымда болды. Сол қарады, сосын бауырларым кезектесіп қарады, оларын оқуға кеткен кезде болды. Олар келіп қарады менің бауырларыма. Енді врачтар да барлығы енді дәрігерлерді барып қолынан келген көмегін аяған жоқ. Сосын осы Қарағандыдан келгеннен кейін, ауылға келгеннен кейін жаңағы институт маған не берді, жолдама берді. Қырымда Саки деген жер бар, осындай арбада отыратын ауруларды емдейтін. Сол арнайы. Сол 1.5 ай сол жаққа барып емделдік. Содан кейін бір өзім келіп мен енді жағдайым жақсарғаннан кейін институттан не қылды, хабарласып маған, енді кел мынау енді оқуыңды аяқта деп. Содан кейін жаңағы ауылда үйде жатып жаңағы Лена екеуміз ол печаттап, мені орысшаға екеуміз қосылып аударып өлеңдерімді бәрін алып дипломды жаздым, экзаменге дайындалып барып, содан кейін әкем бізді екеумізді неге алып барып Москваға алып барып
жаңағы орнастырып кетті. Сол жатақханада мен 4 бізге жаңағыдай отдельный не жасап жаңағыдай секция дейді ғой. Некелестіңіздер ғой енді. Кім жаңа Лена мен некелестіңіздер ғой. Некелестік, екеуміз үйлендік. Ауылға келгеннен кейін жаңағы туысқандарды шақырып, ана үйге мені шақырып, сақыс келіп, не қылып, сөйтіп екеуміз некелестік. Содан кейін жаңағы Москваға бардық қой енді. Москваға барғанда енді достарыммен кездесіп, бұрынғы мұғалімдермен кездесіп, мен 4 ай сол жақта болдым. Керемет болды енді. Сол жерде достарымнан Ақылбек Шайхметов деген досым оқитын сырттай бізде әдебиет институт. Сол неге келген сессия. Одан кейін Бақшан Қанапиянов деген жігіт бізде высшей литературный курс деген 2 жылдық сонда оқып жүр екен. Сол қасында болып жаңа Омар деген досым болды. Барлығы мені қолпаштап, институттағыларда енді жақсы адамдар бар ғой өмірде. Барлығы қолпаштап мені тіпті емтихандарды жатақханаға келіп алып әйтеуір. Жан Долматовскийда мені қолдап, бүкіл жаңағы дипломымды мақтап, сөйтіп қорғап бәрін жақсы қорғап шықтым бәрін. Енді мынау енді арбаға таңылған ақынның жан дүниесіндегі арпалыс оның шығармашылығына қалай әсер етті аға? Мына менің бір Москвада оқып жүрген кезде отырып жаңағы ақындар отырып жаңағы шай үстінде отырып өлең оқимыз ғой. Сол кезде мен ағаларым бар тұғын. Сәтімжан Самбаев, Ролан Сейсенбаев деген ағаларым сол жерде высшей литературный курста оқығанда. Сол кісілер маған айтатын. Сенің өлеңдеріңде бір балаңдық бар, бір тазалық бар, бірақ сен әлі қиындық көрмегенсің деп. Сол сезіліп тұрады өлеңдеріңде деп. Өмірді білмейсің деп сөйтеді маған, сөйтіп айтатын. Соған мен іштей намыстанатын кішкене. Ол неге дейін ғой жаңағы апатқа дейін әңгіме ғой. Иә. Романтика көбінесе өлеңінде болатын романтика дейді ғой енді. Арман, романтика, әдемілік жақсы көретін. Сөйтіп жүрген өлеңдерім ғой. Ал енді мынандай неде жатқан кезде менің әкем айтыпты врачтар. Енді өлеңді енді жазады деп. Тағы өлеңдерді енді жазады деп. Шынында солай болды. Өмірді біз енді қалықтап жүр екенмізді ол кезде өмірдің жақсылығын жағын ғана көріп өмірдің қиындығын білмейді екен. Сол мен осы өмірдің нағыз қиын жаңағы екінші жағын көргендей болдым. Бұрын қуанышын көрсем мен азабын көргенмін да көріп сол адамдардың қандай қиналып жүр. Бір өлеңіңізден бір үзінді оқып, сол кезде жазған бір өлеңім өзімді қайрап бір жағынан қиналып ең қиын кезде Қарағандыда жатқанда. Тұрып кеткім келеді, тұра алмаймын, жүріп кеткім келеді, жүре алмаймын. Желегі желкілдеген дер жағында құлаған жел дауылдан шынардаймын. Ай өтті, тек азаппен тыныстадым, теңселіп кетті бауыр туысқаным. Қараймын терезеден сыртта көктем, қол бұлғап шақырады Гүлістаным. Түлкідей өмір шіркін бұлан қағып, саулықта жүрген екем құралданып, қадырын білмей келген жалғыз досым қасымнан шықпай қойды шырайын алып. Жалықтым аурухана есінен де, сарғайып іштейін алып күрсінен бе, есендік деген нағыз бақыт екен, тағы да дәм татып сүйсінен бе, шыдайын шыда дейді жұрттамаған. Мұңымды сыңай менен құптамаған өмір деген отаудың есігінен еркін кермей қалайша сыртта қалам. Енді мынау Нұртас аға енді жалпы мүгедек адам мүсіркегенді жақтырмайды. Иә. Қоғамның ондай жандарға берер ең басты көмегі олардың да өздері сияқты жұмыс істеп табыс табуына жағдай жасау. Сіз Мәскеудегі оқуыңызды бітіріп келген кезде сізге жұмыс ұсынып қол ұшын берген жандар болды ма? Мен мынау Москвадан осы жаңағы оқуын бітіріп келгеннен кейін ауылға келгенде әкем қайтыс болды. Әкем қайтыс болып, инфаркттан қайтыс болды ол кісі. Содан бір жағынан уайым ғой деймін, осы менің уайымым болды. Содан кейін мен осы шамалы қиналып жүрген кезде осы біз Алматыма келуіме ықпал еткен мынау сол кездегі Қазақстан Ленин комсомолы орталық комитетінің бас бірінші секретары Серік Әбдірахманов болды. Сол кісі мен туралы жазған мақаланы оқып, Нұрлытай Үркімбаев деген журналист біз туралы
сол кезде Ленинша деп қажы жасалаш, соны үлкен көлемді мақала жазған бір беттік махаббат жыр деген. Сол енді үлкен резонанс тудырды да, республика. Сол кісі сол арқылы білді ғой деймін мені. Осы Күләш Ахметованың Ақбал сол кісі айтып, ол кісіге біз мен таныстырып, бір жатақхана сұраған. Мен осы Алматыға келуім үшін. Сонда ол кісі бұларға біз мен бұндай ақын жігітке біз не берейік деп. Жатақхана емес, үй берейік, екі бөлмелі пәтер берейік деп. Содан мен қуанып, оны естігеннен кейін. Содан кейін көп ұзамай, бір екі айдан кейін күзде осы ақындардың республикалық семинарына мені шақырды сол комсомол комитеті. Соны осында келіп Жазушылар одағында ол кісімен таныстым. Сол Жазушылар одағына келген әдебиет ортаға келдім ғой, енді келгеннен кейін өлең оқып, жаңағы кеште өлең оқып, өлеңдерін талқылап сол жерде сөйтіп әдеби достарыммен кездесіп сондай бір Қазақстан газетінің өңінде жаттық. Сол кезде ол кісі жаңағы беделін салып, ол кісі бюродан шешім шығарып енді жаңа бюрода көп адамдар қарсы болған ғой, енді өздері кредит ала алмай жүр ол кезде. Жылына өзі үш пәтер береді екен сол кезде комсомол комитетінде. Сонда айтқанда ол кісі айтқан екен, сендер аяқтарымен жүрсіңдер ғой, неге қолдамаймыз осы жігіт деп. Сонда бәрі қол көтеріпті, сөйтіп сонда шешім шығарып маған осы Алматыдан екі бөлмелі пәтер алып берді осы жаңа алаңның қасынан. Содан біз жаңағы Лена екеуміз, жаңағы қызым бар, үшеуміз сол рахаттанып осы жаңа алаңда күндек серуендеп, сөйтіп енді ол кезде достарым келіп үйге ақындармен араласып бір әдебиет ортаға сіңіп кеттіңіз ғой. Енді сіңіп кеттім. Сол кезде енді адамдардың жақсылығын айтайын. Сол кезде мына мені Ленаны Олжас Сүлейменов жадыра апа таныстырған. Ол кісі ана сол кезде кино комитеті деген болған, соған методист қылып жұмысқа алды. Ал мені жаңағы кім Серікбай Оспанов деген ағам мына не деп ресензент қылып тіркеп қойды, неге Жалын баспасына маған жаңа қолжазбалар береді, соларға жабық ресензент жазамын, соған ақша төлейді да. Содан кейін мені жаңағы Алтыншы Жағанова деген апайымыз бар, сол кісі мен жаңағы аудармашы қылып алды, неге Қазақ фильм деген журнал, жаңа фильмді соны орысшадан қазақшаға аударамыз жаңа, сөйтіп оған да ақша алатын болдым. Сосын мына Ұлықбек Есдәулет деген менің құрдасым бар, құрдасым әрі досым ақын. Сонымен де өзі как ана сау кезімде Москвада оқып жүргенде танысып екеуміз дос болғанбыз. Сол мені жаңағы сенің білімің бар ғой деп, осы жақсы мақалалар жаз деп, сыни мақалалар жаз деп мені Жас Қазақ газетінің жұмысқа алған. Сөйтіп енді ешқандай біз қиналған жоқпыз сол кезде. Құдайға шүкір дейсіз ғой. Құдайға шүкір. Сондай адамдар болды, жақсы адамдардың. Ол мені мысалға сол кезде Москвада жүріп танысқан ағаларым Сайын Мұратбеков өлеңдерін сұрап алып қазақ әдебиетін шығарды. Сейдахмет Бердіқұлов ағамыз еді мына мақаладан кейін, ол да менің өлеңдерімді шығарды жаңағы Ленинші Жасқа. Одан Оралхан Бөкеев ағамыз енді Москвада менің комнатамда қонып бір күн сырласқанбыз сол кісімен. Сол кісі шығарып салғанбыз соны осы Алматыға. Сол кісі енді мені ұмытпаған екен. Ең кезде ол кезде бір қазақ әдебиетіне шығу деген жылына бір шығасың, оның өзі өте қиын болатын. Сол кісі менің бір топ өлеңдерін бір бет қылып шығарды. Енді сондай ағаларымның арқасы деп ойлаймын. Аяғыңыздан бір кәдімгі тұрып кеткендей болдыңыз ғой. Тұрып кеткендей болдыңыз ғой. Енді қазір мысалы өмірімізге интернет келді ғой кейін енді. Кезінде мысалы осы ел кітап оқымайды деп жүрген кезімізде көпшілік енді кәдімгідей теледидар қарауды да азайтып әлеуметтік желілерді көп отыратын болды қазір енді. Осы заман ағымына сіз қалай ілесіп келесіз, шығармаларыңызды, пікірлеріңізді осы әлеуметтік желілерде жарияласыз ба? Мен осы Инстаграм дегенге алғаш рет кіргенмін. Сонда бірақ ол кезде мен өлең салу деген бар ғой, ештеңесін білмеймін, тек қана жаңағы сурет салатынмын да қоятынмын, сосын жұрттың өлеңдерін оқитынмын, сөйтіп жүрдім. Соңында бір
Сосын интернетте болдым. Бірақ ол кезде де көп жарылған жоқ өлеңдерімді. Жаңа достармен жан-жақтан бұрын институтта оқыған достармен сырласып басқа ақындардың өлеңдерін оқып жүрдім. Сосын бір жарты жылдай болдым ау деймін. Содан кетіп қалдым бұл жерден. Мен қызыққан жоқпын онша. Өйткені мен көбінесе спортпен айналысамын енді. Ол кезде ойлайтын әлеуметтік бұл виртуальный мир деген ол алданышы нәрсе депті. Көп нәрседен қалдырады деп жұмысты. Сөйтіп мен кетіп қалдым одан. Сосын жүрдім бір күні бір жылдан кейін ба бір қарындасым айтты, аға сіз неге сондай неге кірмейсіз деп. Фейсбукта неге отырмайсыз деп. Иә. Мен айттым ондай білмеймін деп. Сосын бір досым айтты маған арнайы звондап. Осындай менің 5000 досым бар. Мен нұсқа өлеңдерімді шығарғанмен ондай шығу қиын, ақша төлемейді бәрібір. Ондай адам менің кілемімді оқымайды. Мына жерде 5000 досым, Құдайға шүкір бар оқырманым. Қазір кезген уақытта шығара салам. Қанша адаммен сөйлесем, сырласам деп мен жаңағы досым біраз жаңағыдай үгіттетті. Сол әлемге сізді тартты ғой енді. Тартты. Сосын жарайды, менің мақалаларымды мінекей осыны сүнді оқисың содан деп сосын ағыз. Жарайды деп, сонда Аманхан досың бар деді, Олықбек досың бар деді. Сосын ойбай, олар бар болса кірейін дедім де. Сөйтіп жаңа қарындасым, жаңағы жүктеп берді. Сөйтсем мен Инстаграмдан бұрын жоғалтқан достарым мені іздеп жүр екен де, қайда кетті деп. Солардың бәрі маған достық жіберіп, содан енді мен жаңағы неғып кеттім. Өзім ілесіп кеттім соған өзім. Не дейді, күнде бір жаңалықтар болып жаңа өлеңдеріме пікірлер естіп, сөйтіп мен бір жылдай жүрдім. Біраз жаңағы өлеңдерімді салдым. Шынымды айтсам, көп бұның танылуға көп әсері бар екен. Бірақ енді одан кете алмай жүрмін. Енді кетейін десем, 5000 досым бар. Енді оның үстіне ол көзді құртады екен күні бойы отыра берсең. Ол азап пайда болды да бір не. Уақытты да алады дейсіз ғой. Құмар бір ол елеңдеп тұрасың. Елеңдеп тұрасың. Иә, кім неғып қалды, кім жазып қойды, кім іздеп қалды деп солай. Сондай жаңа өлең жазсаң соны салғың келіп тұрады сондай. Уақытым ондаған көп кетеді де. Мен оған спортпен айналыса алмай қалдым. Көп шынық, дене шынықтырумен айналысамын ғой. Жан жаққа барып жүрмін, машина айдаймын осы демен. Сосын екі немеремді бағуым керек, олар тәрбиелеуім керек. Енді олар бірақ өсіп қалды қазір, енді бұрын көп уақытым солар кетеді. Сосын өлеңімді, кітабымды жазуым керек дегендей. Сол енді қазір кеткім келіп жүр. Бірақ кетейін десем, 5000 досымды қайда тастап кетемін? Спортпен жаңағы айналысып жүрміз дедіңіз ғой, жүрміз дедіңіз ғой. Қазір енді мынау 12 мүшесі сау адамның өзі дене қимыл жасап, жаттығу жасауға құлықсыз енді. Бәлкім олар енді бір денсаулықтың қадірін дәл сіз сияқты түсінбейтін шығар мүмкін. Мен осы байқап жүрмін де, бір күні осы көшеде келе жатсам, мына коляскамен, өз электрический коляскамен жүреміз, ылғи күнде шығып жүремін ғой далаға. Сен бір орыстың үлкен кісі, әйел кісі маған келіп танысты да, сол айтады, сіз осы ылғи көремін көшеде жүресіз, площадьта, алаңда жүресіз, ылғи күліп жүресіз депті. Қасыңызда немерелеріңіз жүреді ылғи деп қыдырып жүресіз деп. Сіз осы менің бір балам бар дейді да, үйден шықпайды дейді. Күні түні интернет отырады дейді да. Соны қалай шығарарымын білмеймін дейді да. Армиядан келген, армияда жүріп авария болған екен. Сол айтады, күні түні иә, ештеңе қызықпайды дейді. Ол кісі арбада ма сонда? Ол балада жігітте арбада болып тұр ғой. Жас жігіт, жиырмалардағы жігіт. Аға енді мынау белгілі ақын жазушы Зейнолла Шүкіровтің өмірімен, шығармашылығымен қаншалықты жақын таныссыз? Бұл сұрақты қойып отырған себебім ол кісінің де өмірі, тағдыры сіздің тағдырыңызға ұқсас. Яғни ол кісі 10 жасында түйеден құлап өзінің бір жаңағы төсекке таңылып қалған жан болатын. Мен енді жаңа айттым ғой, сау кезімде көп нәрсені білмеппін. Көп нәрсеге назар аудармайды екенбіз ол кезде. Мысалы арбада отырған адамдарды көретін, бірақ оларға мен онша мән бермейтінмін. Неге отыр ол деп бір жағдай болған екен деймін де қоятын, аяқ сынған екен деп қоятын да. Ал омыртқасы ауырып енді осылай жаңағы аяғы жұмыс істемей қалды деп ойламайтын. Мен Зейнолла Шүкіров туралы ағамыз туралы естігенмін бала кезімде, бірақ ол ешқандай шығармасын оқымаппын. Сосын осындай жағдайға келгеннен кейін
мен издеп оқи бастадым ғой енді өз осындай адамдардың тағдырын. Сол кезде мен ол кісінің кітаптарын оқыдым. Повестерін, әңгімелерін оқыдым, өлеңдерін оқыдым. Енді сол кезде ол кісінің жаңағы Корчагинге арнаған несі бар екен, поэмасы бар екен. Островскийде көп оқыған, соған еліктеген деген бар, енді содан рух алған болу керек, өзінің тағдыры ұқсас болғасын да. Соны мен таң қалдым ол кісінің несіне, жігеріне. Абырай енді мен көбісі, көп адамдар мені Островский, Николай Островский деп соған теңестіріп жатады да. Мен жаңағы тіпті ана мен диплом қорғаған кезде менің Долматовский, Евгений Долматовский деген жаңағы ақын ғой, ол кісі белгілі ақын, атақты ақын. Сол кісі де мына айтты, Николай Островский сияқты деп, мен соған тең еді да. Сонда мен бала кезімде оқығанмын қазақшасын, құрыш қалай шынықты деген. Бірақ ол кезде мен мән бермеппін, шынымды айтсам. Ол жаңағыдай не, оның жаңағыдай өз басынан өтпегеннен кейін оны сезінбейді адам, ондай қиындығын да несін де сезінбейді да. Оның тағдырын мен онша оған мән бермеппін. Мен де болмайды деп ойлайтын, ондай нәрсе болмайды деп ойлайсың. Асылысын енді осындай жағдайға тап болғаннан кейін қайталап оқып шықтым. Неге болса да жұрттың бәрі мені Островскийге теңей береді. Бала кезімде біреу оқығанмын, бірақ оны мән бермеппін ғой деп. Сөйтсем мен ол кісінің десең өмірі шынында қиын екен. Қиын болған осының тағдыры, ол кісі енді шынында мықты адам болған рух та. Бірақ мен ойлаймын, менің тағдырым ол кісілерден бөлек. Менің мысалға жеңіл шүкір бала кезінен болған ғой, ол кісінікі ауырлау жағдай да. Мен өмірді көрдім ғой, 25 жасыма дейін дұрыс өмір сүрдім да, енді сау болып өмір сүрдім, бар өмірдің қызығын көрдім. Орта көрдіңіз, орта жерлерді араластыңыз. Араластым, өмірді көрдім, қызығын көрдім өмірдің да, мен өкінетіндей нем жоқ. Бірақ мен мысалға өзімді ауруды есептемеймін. Өйткені мен өмір сүріп бұрын сау адам болып өмір сүргенмін. Сондықтан мені ол кісілерге теңеудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Менің өзімнің өмірім бар. Дұрыс айтасыз. Алладан келген сынақты үлкен қайсарлықпен көтеріп келесіз. Енді сіздің осы бір төзіміңіз болмашы қиындықтардың өзін ауыстынып жүрген кейбір жандарға ой салу керек деп ойлаймын енді. Мамам мен Москвада оқып жүргенде, үш сынып оқып жүргенде Фатиха мен Ихлас сүресін жазып берген жаңағы Құранды. Соны мен балалық қой енді оқымаппын. Жаттамаппын. Соны кейін осындай жағдай болғаннан кейін мен өзім жаңағы анамның соны өкіндім. Біз мына тәуелсіздік келді ғой, тәуелсіздік болғаннан кейін енді азаттық деген түк деп сол кезде барлық нәрсені оқуға рұқсат берілді ғой, Құранды, Құран оқу. Сол кезде алғаш мен Құранды қолыма алдым. Аз сөзбен көп мағынаны білдіреді, сондай анық, сондай адамды бір нұрға бөлейді да жүрегін. Қандай арманыңыз бар аға? Көп нәрсеге бұрын арманда болса, енді бала кезден армандадым ғой, ақын болсам екен, осы елге танылсам екен, өзімнің жаңағы ол кезде ойлайтынбыз, бұны елдің алдында борыштымыз деп сол кезде сондай ұғым болатын бізде. Біз тәрбиеледі, тегін үкімет оқытты, тәрбиеледі, енді соған деген өзіміз қарызымызды өтеу керек деп сондай бір халықтың алдында қарызды болып жүретінбіз. Сол мен сол енді амал шамам келгенше жаздым, осы өлеңдерімді жазып осы бірнеше 7-8 кітабым шықты. Осы мына соңғы шыққан кітабымды Айналайын арманым деген кітабым шықты. Осын сосын мына Өмірге құштарлық деген роман жаздым, өзім өмірім тағдырым туралы, осы жаңағы өзім сияқты адамдарға бір не болсын деп енді. Ендігі бір арманым енді осы мына көп адамдар оқыған адам, мына Өмірге құштарлықты оқыған адамдар романды оқығанда екінші кітабын қашан жазасыз деп айтады да. Сен одан бері біраз уақыт өтті ғой, соны ойлаймын, мен жүріп кетсем жазамын деп оны да. Жазамын екінші кітапты, жүріп кетсем жазамын деп. Соны мен қазіргі арманым шынында сол жүріп кету, аяғыма тұрып кету. Нұртас аға, енді мынау студиямызға келіп өзіңіздің мағыналы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Алла деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық, мынау шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Студиямыздың қадірменді қонағы болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, белгілі ақын Нұртас Исабаев. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.